Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпал Субайқызы, армысыздар. Қасым Жомарт Тоқаев бүгін корольдіктің 20 ірі компаниясының өкілдерімен кездеседі. Олардың арасында Саудия ұлттық мұнай компаниясы, Саудия Арамканың еншілес ұйымы, Saudi Basic Industries Corporation бар. Мұнай химия саласына маманданған бұл ұйым әлемнің 50 елінде жұмыс істейді. Екінші мекеме Маден Таукен компаниясы. Ол ауқымы жағынан әлемде 10-ші орында. Сондай-ақ жылжымайтын мүлік нарығында үлкен активке ие Ажлан энд Брос Холдинг Групп Абилити Холдингі мен корольдіктің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ететін нарықтағы капитализациясы 11,5 миллиард доллар болатын Сали компаниясы бар. Соңғы екі кәсіпорын Қазақстанның ауыл шаруашылығына инвестиция құюға ынталы. Аталған төрт компанияда корольдіктің экономикасын әртараптандыру бағытында жұмыс істейді. Яғни мемлекет үшін стратегиялық маңызы ерекше жобаларды атқарады. Қасым Жомарт Тоқаев Жиддада іскер топ өкілдерімен өткен инвестициялық жиынға қатысты. Енді қазақ пен араб ғарыш кеңістігін бірігіп зерттеуі мүмкін. Ынтымақтастық үшін тиісті құқықтық база бар. Қазақстанның аэроғарыш саласын дамыту үшін тәжірибесі де әлеуеті де жеткілікті. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев қазақ тарапы осы сала бойынша Сауд Арабиясының компанияларымен өзара байланыс орнатуға дайын екенін айтты. Бұдан бөлек біздің ел корольдікке жоғары сапалы бидай, ұн және майлы дақылдарды тұрақты жеткізіп тұра алады. Мұны президент нақтылады. Жалпы Қазақстан егісі көлем бойынша әлемде екінші, жайылымдық жер жөнінен 5-ші орында тұр. Бидай өсіретін және оны өндіретін 10 ірі мемлекеттің қатарына кіреміз. Туризм саласында да ықпалдастық орнатуға жол ашылады. Мемлекет басшысы сауд кәсіпкерлеріне Қазақстанның туристік жобаларын қарастыруды ұсынды. Әлемде вольфрам қоры бойынша 1-ші, ал уран мен хром бойынша 2-ші орын алатын біздің елдің табиғи байлығын барлау жұмыстарына арабтарда келмек. Президент саудтарды осы салаға да инвестиция салуға шақырды. Барлау және әзірлеме жұмыстар үшін бағалы және түсті металдың 60-тан астам кен орын ұсына аламыз деді. Жалпы қазақ пен арабтың іскер тобы бүгінгі инвестициялық жиын аясында 13 құжатқа қол қойды. Сауд Арабиясының инвесторлары Қазақстанның ауыл шаруашылығы, мұнай және тұтынушылық тауарлар саласына қызығушылық танытады. Экономист Алмаз Чукин осындай пікірде. Оның айтуынша, корольдіктің тақ мұрагері Мұхаммед бен Салман басқаратын ұлттық қор тек ірі жобаларға ғана қаржы құяды. Бүгінде бұл қор әлемдегі ең ірі инвестициялық орталықтың бірі. Оның жалпы капиталы 600 миллиард доллардан асады. Сарапшының айтуынша, дүниежүзіндегі энергетикалық дағдарысқа байланысты ресми Эр-Рияд Нұрсұлтанды қара алтын нарығындағы ең ірі ойыншылардың бірі деп санайды. Сауд Арабиясы өзін таяу шығыс пен солтүстік Африканы және Еуразияны байланыстырып тұрған көпір санайды. Сондықтан мұнай экспорттаушы елдердің бірі саналатын Қазақстанмен бірлесе жұмыс істеуге мүдделі. Инвестициялық жобаларды қаржыландыруға мүмкіндік мол. Ең бастысы халықаралық жобаларды өзара келісім арқылы жүзеге асыру керек. Өйткені экономика саласында екі ел арасындағы ұқсастық көп. Қасым Жомарт Тоқаев Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиевті туған күнімен құттықтады. Мемлекет басшысы әріптесінің жауапты мемлекеттік қызметіне табыс тілеп, екі ел арасындағы стратегиялық серіктестікті көршілік қатынасты нығайтуға қосқан үлесін атап өтті. Сонымен қатар екеу ара әңгімеден ынтымақтастық мәселелері мен алдағы уақытта өтетін жоғары деңгейдегі кездесулер жайын пысықтады. Бұдан 10 жыл бұрын Францияда таза энергия өндіретін реактор құрылысы басталған. Кейінгі 5 жылда біздің ғалымдар да осы жобаға атсалысып келеді. Қазақстанның ұлттық ядролық орталығының жұмысын халықаралық термоядролық реактор құрылысын зерттеу тобы жоғары бағалап отыр. Біздің ғалымдар материалдардың беріктігін термоядролық синтез жағдайында сынап көреді. Ал оның нәтижесі әлемдегі ең үлкен термоядролық камераны салуға пайдаланылады. Тек пандемия кезінде жоба жұмыстары кешеуілдеген. Енді бұл қондырғы 2027 жылға қарай іске қосылады. Мақсат күннен қауіпсіз, экологиялық жағынан таза, әрі шексіз қуат көзіне қол жеткізу. Работы много, работы наши довольны. Жұмыс бастан асады.
еңбегімізге иттердегі серіктестеріміз дән риза. Сондықтан бұл бақтың болашағы әлі алда деп ойлаймын. Бұл жобаға әлемнің жетекші жетелі қатысып жатыр. Қазақстанның ұлттық ядролы орталығы адамзат тарихында ғаламат міндеттің тиімді шешімін тауға ат салысып жатқанын мақтан тұтамын. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы маймыл шешегінің таралуына байланысты әлемдік деңгейде төтенше жағдай жариялады. Вирус 47 елде анықталып, жұқтырғандар саны 16 мың адамға жетті. Бір ай бұрын ғана науқастар қатары 3 мыңдай болатын. Дегенмен мамандар маймыл шешегі адам өміріне қауіп төндірмейді деп, әзірге індет санатына жатқызбай отыр. Маймыл шешегі әлем бойынша тез таралып жатыр. Сондықтан қоғамдық денсаулық сақтау саласында халықаралық деңгейде төтенше жағдай жарияладым. Сақ болғанымыз жөн. Ақштың Йосемит ұлттық паркінде екі аптадан бері алапат өрт болып жатыр. Бұл жерде әлемдегі ең албағаш секвойя көп кездеседі. Жалын қазірдің өзінде 600 гектардан асым аумақты шарпы бүлгерген. Отты сөндіруге арнайы техника, тікұшақтар мен ұшақтар тартылды, бірақ әзірге нәтиже шамалы. Жалпы бұл аймақта өрт қаупі басым. Өткені мұнда 10 жылдан бері ыстықтың беті қайтпаған, әрі құрғақшылықта белең алып тұр. Құтқарушылар келді де шұғыл көшіңіздер деді. 4 сағат жарық болған жоқ. Өрт тез тарап жатыр. Ал Сочиді су басып жатыр. Айналдырған бір сағаттың ішінде 55 миллиметр жауын шашын түскен. Тұтас көшелер мен аулалар су астында қалып, көліктерге зақым келді. Табиғи апат салдарынан бір әйел көз жұмды. Қаланың барлық коммуналдық қызмет мамандары тасқын салдарын жою үшін жан таласып әлек. Алматы өңірінде күн күйіп тұр. Қазгидрометтің хабарлауынша алдағы 3 күнде мұнда ауа температурасы 43 градусқа дейін ысиды. Бүгінде қапырық осыған байланысты төтенше жағдай қызметі жұртты сақ болуға шақырады. Күннің ыстығы денсаулыққа қауіп, әрі өртте жиілеуі мүмкін. Ал Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаменті күн райын алдын ала біліп отыру үшін тұрғындарға дәрмен тегін мобильді қосымшасын жүктеп алуды ұсынады. Сонымен бірге көп адамдар ыстықта су жағалайтын болғандықтан балаларға абай болғаны жөн. Алакөлдің суы шипалы, ал балшығы қандай. Жағалауынан кісі аяғы үзілмейтін дарияның бойында балалар ала жаздай шөлмекке салып балшық сатады. Оны емдік қасиеті бар деп туристер алып жатады. Ал кей демалушылар көлге жақын тұстағы ашық ойыққа түсіп қара сазды үстеріне жағады. Өздерімен бірге алып кететіндер де бар. Бірақ бұл балшық расымен қалуқтар бұл дұрыс емес. Мұны бір жүйеге келтіретін кез келді дейді. Ал жергілікті тұрғындардың айтары өз уәжі бар. Тілшіміз тарқатсын. Зайсан ауданынан келдім. Сол батпақтың қасиеті бір, қақсағанға дізеге жағып, болмаса үйге алып кетеміз. Көл жағасында балшықты сатумен негізінен балалар айналысады. Олар көлге жақын жердегі ойықтан алып демалушыларға апарады. Бұрын қарасаздың бір бөтелкесі 100-200 теңге болса, қазір бірнеше есеге қымбаттаған. Қаншадан сатасың балшық? Мынау 1000 теңге, мынау 500. Күніне қанша табыс табасың бұдан? 10 000 теңге. Адамдар жағалауда көл жегенде көп табамыз. Алакөлде балшық сату үйреншікті дүниеге айналған, алайда кейбір демалушылар мұның дұрыс еместігін айтады. Жағалауда сатып жүр ме, баклашкаларға құя? Бұл дұрыс емес деп ойлаймын. Бір жерден алып бір жерге сатып, ол қаншалықтан байиды? Ал көл жағалауындағы ауыл тұрғындары балалардың балшық сатқанда тұрған ештеңе жоқ. Керісінше еңбекке, кәсіпке үйренеді дейді. Бірталай көмек болады ғой. Ата-анасына көмек. Ата-анасы жанында жүреді негізі. Сауда жасап жанында сол көмек ретінде бір жаны баласын демеп жүреді. Біраз табыс болады өздерінің мектеп киіміне. Ал экологтар Алакөлдің балшығын дұрыс пайдаланып жүрген жоқпыз. Әуелі жақсылап зерттеуіміз қажет. Туристер бөтелкемен алып кететін қарасаздың қаншалықты қауіпсіз екенін ешкім білмейді ғой дейді. Әлі зерттелінбеген, әлі толыққанды құрамы анықталмаған балшықты әртүрлі ауруларға емдеп пайдаланып жүр. Арнайы мамандар зерттеулерден өту керек, химиялық құрамы анықталу керек, медициналық тұрғыдан зерттелу керек, әртүрлі сараптардан өткізіп бар пайдаланған жөн деп ойлаймын.
2017 жылы Шығыс Қазақстандық ғалымдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өңірдегі 8 көл мен 2 қайнардың суы мен батпағының құрамын зерттеген болатын. Сол кезде Алакөлдің суында адам денсаулығына пайдалы радон бар екені анықталған. Мен мұны еліміздегі сауықтыру орындарында енгізуге болады деп ойлаймын. Ал Алакөлдің балшығын зерттеп үлгермедік. Оның құрамында да радон болуы әбден мүмкін. Экологтар мен геологтардың сөзінен түйгеніміз Алакөлдің емдік қасиеті бар балшығын зерттеу үшін арнайы бағдарлама керек. Алайда бағдарламаның қашан қалай әзірленетіні әзірге белгісіз. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Хабар 24, Абай облысынан. Жол жүру ережесіне енжар қарамау керек екен оқушылар тағы бір мәрте еске салды. Ақтөбе облысында полицейлердің қоғамдық көмекшілері республикалық маңызы бар жол бойына шығып жүргізушілерге жаднама таратты. Сақшылар көлік қақтығысы жиі болатын 17 учаскіде қоғамдық қабылдау ұйымдастырған. Сапарға шыққан жүк көліктер мен транзиттік автомобиль жолаушыларына қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп, түрлі сұрақтарға жауап берді. Жол бойына киіз үй тігіп, түрлі ас әзірлеген. Бұл жүргізушілерге дергезінде тынығу керектігін еске салу үшін ұйымдастырылған шара. Себебі кейінгі бір апта ішінде облыста 20-ға жоғы жол көлік оқиғасы болып 5 адам қаза тапты. Полицейлер ұзақ жолда шаршаған жүргізушілердің апатқа жиі ұшырайтынын айтады. Мен де машина айдап баратқанда ұйықтап қалған. Машина күйді, біз өзіміз аман сау алдық, сөндіре алмадық бірақ. Аранылар келді бәрі. Содан кейін мен қазір жолда кішкене болса да шаршасам, тоқтайым, демалам, жуынам, керек болатса да ұйықтап алам. Бұл нағыз жол көлік оқиғасының көп болатын жер, яғни Самара-Шымкент тас жолы. Басты себеп жолдың ұзақтығынан кемпингтер аз болады, сондықтан қарсы бетке шығып кетеді, және де жылдамдықты асырады, және де шаршағандықтан байқайсыздар, күннің ыстығына байланысты қазір шаршағандықтан жолдан ұшып кетіп жатқан адамдар бар. Сондықтан осы жерде осындай акция өткізіп жатырмыз. Қол күрестірем десең Шардараға бар. Елдегі үздік армрестлинг клубының бірі осы ауданда. Білегі жуан қазақ жігіттерінен үйреніп, бірге жаттығуға мұнда дүниенің түкпір-түкпірінен мықты спортшылар келеді. Сөйтіп, шағын қала спортшыларының мұқым әлемді мойындатуының сыры неде? Күш қайдан бітті? Тілшімізден білейік. Мына шағын ғана залды нағыз чемпиондар даярлап шығаратын ұстахана дерсіз. Себебі бұл жерден қол күресінен 70-ден астам әлем чемпионы, 100-ге жуық Азия мен басқа да ірі халықаралық турнирлердің жеңімпаздары шыққан. Армрестлинг өңірдегі ең танымал спорт түріне жатады. Әсіресе жастардың қызығушылығы жоғары. Қазір онымен 500-дей бала айналысады. Бір екі рет қатысып көріп, кейін қызығып кеттім спортқа. Ағаларымыз сияқты әлем чемпионы болды. Осы спортта Құдай қаласа көптігіміз желбіретін болады. Қазақстан чемпионы болдым, Азия чемпионы болдым. Қазақ жігіттерінің шымырлығын бүкіл әлем мойындап, талантына тәнті болды. Жылда Шардараға дүниенің түкпір-түкпірінен әлемдегі ең мықты спортшылар жиналады. Жергілікті чемпиондармен күш сынасып, тәжірибе алмасады. Мәселен, жақында Хорватия мен Оңтүстік Кореяның қол күрішшілері келіп, жаттығу жасап қайтыпты. Бапкерлердің айтуынша, жеңістің кілті тәртіп пен жүйелі жаттығуда. Бізде ең бірінші тәртіп бар, дисциплина. Ол ұлағат ұстазымыз Арман Романов Қарсыбай ағамыз айтпақшы. Айтады бізге, сендердің чемпион болуларынан бұрын адам болғандарың маңызды дейді. Сол сияқты осы ағайымыздың бізге қойып берген тәртібі бар. Біздің клубтың бір маңыздылығы несі осы ауызбіршіліктің тәртіптің арқасында осындай үлкен жетістікке жетіп отыр деп ойлаймын. Қазір армрестлингтен Қазақстан құрамасы сапында өнер көрсетіп жүрген жігіттердің барлығы дерлік осы Шардара қол күрес клубының мүшелері. Мәселен, жақында Бухарестте өткен әлем чемпионатында Шардара қол күрес мектебінің шәкірттері Қазақстанның әнұранын 25 рет шырқатты. Осылайша намысты жігіттер жігерімізді жанып, мәртебемізді көтерді. Жан Душмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбіп, Хабар 24, Түркістан облысы. Атаңызға айналған Диего Марадонаның құрметіне аспанға жер серігі ұшырылады. Футболшының лақабатымен ғарыш батпырауығы деп аталатын құрылғыда бірнеше спорт аяқ киімі мен әлемнің түкпір-түкпіріндегі жанкүйерлер жазып жіберген мыңдаған бейне және аудио таспа сақталады. Ұйымдастырушылар жазба санын 1 миллионға жеткізуді көздеп отыр. Айрықша жобаға Give and Get технологиялық компаниясы мұрындық болған. Жер серігіндегі бейне және аудио жазбаларды онлайн көруге болады. Даңқты ала доп шебері
2020 жылдың қарашасында жүрек талмасынан қайтыс болған еді. Әлемнің кез келген адамы до футбол туралы ойласа, бірінші кезекте Диегоның есімі есіне түседі. Аргентина жасыл алаңның үздігі болуға міндетті. Өйткені біз футболды ұлы ойынға айналдыра білген Диегоның отандасымыз. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.